Мархаба Сәби соңғы посттарының бірінде аға буынға өкпе ренішін білдірген. Әнші бұл жазбасында отандық эстрадада жаңашылдықтың жоқтығын тілге тиек етіпті. Алайда өнер иесінің бұл пікірі халық әртісі Мақпал Жүнісованың құлағына жеткен. Мархаба желідегі атышулы жазбасында осы біз алдыңғы ұрпақ өкілдерін кереметтеп қабылдап, шын өтірігі аралас әйтеуір мақтап, пір тұтуға құмармыз. Шындығы сол, түк бітірмей, атақтың қалтасының қамымен жүре беріпті. Бір жоғары деңгейде ерекше дүние жасайыншы деп бас қатырмапты дейді әнші. Ал бұл пікірге Мақпал Жүнісованың өз айтары бар. Бізге тиіп атқан шығар ол сөз. Бізді іштеңе жасамады деп ойласа, бізге халық әртісін бекер берген жоқ, мемлекет сыйлықты бекер берген жоқ. Біз талай біздің архивті ақтарсын. Қаншама жылда қаншама ән айтылды, қаншама гастрольдік сапарларға барылды. Халық әртісі жас әншінің шығармашылығынан азды кем хабар барын айтады. Бірақ Мархабаның орындауына деген махаббат ояна қоймаған. Мен бір әнін білемін. Ұнайсың маған, ұнайсың маған дегенде, қайта-қайта көп береді. Қатты менің жүрегімді тебірентсе, мүмкін мен оның әндерін тыңдар едім. Ол мен тебіренткен жоқ, мен оны тыңдамаймын. Өнер өлкесіндегілерге өкпесін айтқан Мархаба бұл жазбасын өтірік бәке сәке деген көлгірсу сыйластықпен қай ұшпаққа шығар екен біз деп қортындылаға. Сондай-ақ отандық эстрадаға орда тобының ғана дүмпу әкелгенін айтыпты. Алайда жас әншінің шулы жазбасына қаһарланған тек халық әртісі ғана болмай шықты. Керемет жұлдыз болса, керемет халықтың көңілінен шығып, керемет бір мынау қазақ өнеріне бір жақсы дүниелер қалдырып жатса, біздің қасымызда жүрмей ме, есімізде болмай ма? Үлкен буыннан тәрбие алмаған шығар деп ойлаймын. Мүмкін ұстазсыз ба, ол мен жеттім, мен болдым, мен толдым деген адам ұзаққа шаппайды деп ойлаймын. Алайда Мархаба бұл тақырыпқа қатысты пікір білдіруден бас тартты. Тіпті парақшасындағы посты да өшіріп үлгерген. Алдағы уақытта жас әнші бұл жазбасының нақты кімдерге бағытталғанын айтып, мардымды жауабын берер деген ойдамыз.